тырса, бала қорқақ болады. Егер балаға үнемі күлсе, бала тұйық болады. Егер баланы үнемі мақтап отырса, ашық, пысық болады. Егер бала төзімділікте өссе, шыдамды болады. Егер бала адалдықта өссе, шыншыл болады. Потом, егер бала қауіпсіз жағдайда өссе, жасқаншақ болады. Егер бала кекшілдікте өссе, онда қатыгез. Егер бала түсінікте және сүйіспеншілікте өссе, тәрбиелі және адамгершілігі мол бала болады. Жақсы. Келісесіз бе бірінші топ? Сіздер не дейсіздер? Біріншісі бізден. Егер баланы үнемі сынап отырса, баланың өзіне деген сенімділігі жоғалады және сенімсіздік пайда болады. Екіншісі, егер балаға үнемі күлсе, баланы әркез күліп қарап емес, бір уақыт кішкене тұйық қабақ танытып керек. Егер онда еркек және тентектеу болып өседі. Егер баланы үнемі мақтап отырса, өзіне деген сенімділігі жоғарылайды. Одан кейін, егер бала төзімділікте өссе, онда шыдамды бала, егер бала адалдықта өссе, онда шыншыл болып өседі. Егер бала қауіпсіз жағдайда өссе, онда шыдамды болып өседі. Егер бала кекшілдікте өссе, кекшіл және мейірімділік жоғалады балада. Егер бала түсіністікте және сүйіспеншілікте өссе, ол қоршаған деген балада мейірімділік, махаббат болып, төзімділік бәрі болады.